Өскеменде Алтай түркі әлемінің алтын бесігі атты халықаралық ғылыми-практикалық конференция өтті. Осымен 5-ші мәрте өткізіліп отырған басқосуда археология саласындағы ғылыми зерттеулерді дамыту бағдарламасының 4 жылғы нәтижесі қорытындыланды. Осылайша археолог ғалымдар зерттеулер барысында ашқан дүниелерін ортаға салып, жаңалықтармен бөлісті. Үржардағы қорымдар, берел қорғандары шілікті елеке сасысынды бірнеше алқаптардан табылып жатқан тарихи құндылықтар бүгінде төрткіл дүниеге мәлім. Сондықтан болар бұл басқосуға Түркия, Франция, Жапония сынды елдердің ғалымдары ерекше ықыласпен қатысады. Біз берел қорғандарынан табылған патшаның геномын зерттедік. Бір таңғаларлық оның генетикалық коды тек қазақтарға емес, түркілерге тіпті Шығыс Азия елдері соның ішінде жапондарға жақын болып шықты. Биыл археологтардың олжасы аз болған жоқ. Елеке сазынан сақ дәуіріне жататын алтын бұйымдардан тұратын 500 артефакт табылды. Керемет нәрсе осы елеке сазының материалдары көп жағынан шіліктінің артефактыларын, деректерін қайталап, сол екі мәдениеттің екі алқаптағы таралған сақтардың мәдениетінің ортақ екендігін дәлелдеді. Өскеменнің іргесіндегі Ақбауырғада тарих қатпарынан жеткен деректер көп екен. Ол жерде сақ тайпаларының ежелгі қонысы болғандығы анықталды. Осылайша ата-бабамыздың шаруашылықтың төрт түрін меңгергенінен хабар беретін дәлелдер саны артты. Археологиялық зерттеулер саласындағы бұл жетістіктерге өлкедегі арнайы бағдарлама серпін беруде. Бұл ғылыми зерттеулерге жалпы 600 миллион теңгеге жуық қаражат жаратылды. Оның нәтижесінде өздеріңіз куәсіздер, 25 мыңнан астам артефакт халыққа ұсынылды. Зерттеулер одан әрі жалғасады, өйткені археологтар облысы әлі де ерекше тарихи жаңалықтар боларына сенімді. Елмира Ахметова, Аслан Төлепов, Өскемен, хабар 24.